Ақтауда 15 жасар қыз астан уланып қайтыс болды. Бір отбасының үш бірдей мүшесі кешкі астан кейін өздерін жайсыз сезінген. Оқушы қыздан бөлек оның 11 жастағы інісі мен әкесі де түні бойы мазасынан шыққан, ал таңертең анасы қызын ұйқысынан оята алмады. Жедел жәрдем келгенше есін жия алмай көз жұмған, ал қалған екеуі реанимация бөлімінде жеткізілді. Оларға астан улану ботулизм диагнозы қойылды. Эпидемиологиялық зерттеулер улануға консервіленген өнімді ашық күйінде ұзақ сақтау себеп болған анықтап отыр. Анасы сол күні тұздалған қияр қосылған ас пісірген. На момент поступления состояние ребенка было крайне тяжелое за счет... Қазір баланың жағдайы әлі де ауыр, бірақ өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Улану салдарынан қан қысымы айтарлықтай төмендеп кеткен. Қажетті ем жасалып жатыр, оны жансақтау бөлімінде сақтаймыз. Ал әкесінің жағдайы орташа ауыр. Екеуі де дәрігерлердің қатаң бақылауында. Давление нормализовалось. Делаем все, что...